Ассалаумағалейкум, достар! Сіздермен бірге Аско. Бүгін мен, бүгін, достар, ешқандай ойын көрмейсіздер. Бүгін, достар, мен ойын ойнап видео түсірмеймін. Бүгін, достар, тағы да мен пиар жасаймын. Алдыңғы Нурик kz деген баланың бірінші каналы, екінші каналы, достар. Бұл каналда бұл бала, достар, өте топовый бала. Подписаться кәсіп kz десеңіздер, мына подписаться деген басасыздар және мына жерде қоңырауша шығады, соны басасыздар. Міне, былай басып жібересіздер, оп оңай, достар. Міне, мынау подписаться деген тұр ғой, міне. Сосын мына колокольчикті басып қоясыздар. Енді, достар, бұл бала Free Fire түсіреді және интросы да өте керемет. Мынандай көп осындай Free Fireға ұқсас видеолар түсіреді. Сондықтан, достар, осы баланың каналына тіркеліп, лайк қойып кетейік. Ал осы балаға тіркелсеңіздер, достар, келесі бөлім сразу шығып кететін болады. Давайте, давайте, давайте!